Мерекелер діни, қоғамдық және отбасылық өмірдің аса маңызды бөлігі. Осындай айтулы күндер адамдардың басын қосып, болашаққа деген үміттерін маздатады. Әр уақытты көңілді өткізудің жай себебі болып табылады. Бәріңе сәлем достар, сіздермен Нұрасыл Азат және Біліп Жыр арнасы. Бүгінгі видеода біз сіздерге әр елдің керемет, қызықты мерекелерін көрсететін боламыз. Видео басталмас бұрын лайк пен арнаға тіркелуді ұмытпаймыз. Ал ендеше видеомызға кеттік. Қытайдың жаңа жылы. Қытай және бүкіл әлем бойынша қытайлық қоғамдастықтар жаңа жылдың бірінші күні жаңа ай туған қаңтар-ақпан айларына сәйкес келіп, 15 күннен кейін толған айда аяқталады. Бұл жерде не болады? Әр үй терезелеріне Қытай шамдарын іліп, көшелерде жұрт айдаһар биін билейді. Үй ішінде мерекелік дастархан жайылып, ата-бабалардың рухына құрмет көрсетіледі. Адамдар бақыттың нышаны ретінде қызыл киім киеді. Не тойланады? Жаңа бастамалар мен жаңа егіс егу науқаны болады екен. Дивали мерекесі. Үндістан сондай-ақ индуистер бүкіл әлем бойынша мерекелейді. Қазан және қараша айларында. Дивали от мейрамы. Адамдар кішкентай шамдар жағып, оларды үйлерінің және бау-бақшаларының барлық жерлеріне қояды. Адамдар бір-біріне тәттілер сыйлап, от шашулар ұйымдастырады. Бұл жерде не мерекеленеді? Раманың қуғыннан кейін қайту және оған тәж кигізу рәсімі. Аңыз бойынша адамдар Раманың қараңғыдағы жолын жарықтандыру үшін шамдар жаққан. Жарықтар сондай-ақ адамның жанының ішкі сәулесін символымен көрсетеді. Өлілер күні. Бұл мереке Мексикада 1 және 2 қараша тойланады. Үйлеріне қайтыс болып кеткен сүйікті адамдары үйге апаратын жолда табулар үшін туған туыстарының суреттерімен және жеке заттары қойылған альтарлар орнатады. Не мерекеленеді? Қайтыс болған, бірақ адамдардың осы уақытқа дейін естерінде сақталған туған туыстар. Жұрт өлілер күнінде марқұм болғандардың жандары тірілерге оңай жол табады дегенге сенеді екен. Хэллоуин. Бұл мерекені бәрлеріңіз білетін шығарсыздар. ақш, Канада және Европа мемлекеттерінде тойланады. 31 қазанда. Көбіне мыстандар мен қаңқалардың киімдерін киген балалар тәтті немесе харам ойын ойнап, үйлерді аралап шығады. Асқабақтардан адамның бет бейнесін жасап, ішіне жағылған балауыздар қояды. Бұл жерде не мерекеленеді? Хэллоуин қыс басталардың алдында от жағатын пұтқа табынушылардың, кельттердің ғұрыптарына негізделген. Бірақ қазір ол христиандық бүкіл әулиелер күні мейрамының алдындағы түнді білдіреді. Міне достар, бүгінгі видеода біз сіздерге әр елдің қызықты мерекелері жайлы көрсеттік. Егер де сіздер осы видеоның екінші бөлімін көргілеріңіз келсе, дәл қазір арнама тіркеліп лайк басып, оқырман санын 150-ге жеткізулеріңізді сұраймын. Бүгінге осы, келесі видеода кездескенше қош сау болыңыздар.